Бүгін, яғни 10 наурыз халықаралық әйел судьялар күні. Заң саласында қызмет ету әрине нәзік жандар үшін оңай емес, әрбір істің артында адам тағдыры тұр. Сондықтан судья болу ең әуелі үлкен жауапкершілікті әрі біліктілікті талап етеді. Мәселен, қалалық сотта қазір күні 9 әйел судья жұмыс істейді. Олар заң саласында қызмет еткендіктен ер, әйел деп бөлінбейді. Күн сайын неше түрлі іс қарап үкім шығарады. Мәселен, Қызылорда қалалық сотына өткен жылы 10.297 азаматтық іс пен талап арыз түскен. Олардың басым бөлігі неке және отбасы қатынастарынан туындайтын даулар бойынша. Судьялардың сөзінше, ажырасуға арыз беретіндердің көбісі жас отбасылар. Негізгі себеп материалдық жағдайға байланысты екен. Неке және отбасы қатынастарынан туындайтын даулар бойынша 1824 іс қозғалған. Аталған көрсеткіш 2020 жылы 1645 істі құраған. Неке бұзу жайлы санаттағы азаматтық істерге тоқтап өтетін болсақ, 1610 іс есептік мерзімде аяқталып отыр, 129 арыз талапкерге қайтарылып отыр. 2021 жылдың 12 айында 17 іс бітімгершілікпен, оның ішінде 396 іс медиация тәртібімен, 1 партисипативтік рәсім тәртібімен, барлығы 414 іс татуласу рәсімдерімен аяқталған. Ерлі-зайыптылар арасындағы дауды сотқа жеткізбей шешудің ең тиімді тәсілі медиация. Қалалық сотта осы бағытта 2 татуластырушы судья жұмыс істейді. Өткен жылы осы медиаторлардың көмегімен 414 іс татуласу рәсімімен аяқталған. Татуластыру рәсімдері бойынша 10 жұмыс күні іші белгіленген тараптарға, 10 жұмыс күні ішінде тараптарды шақыртылып, сотқа шақырту арқылы, олармен әңгімелесу жүргізілу арқылы татуластыру рәсімін жүргізу түсіндіріледі. 10 күн жұмыс күн ішінде бірнеше рет шақырылады. Оларды татуластыру рәсімдеріне уақыт беріледі. 10 күн жұмыс күн ішінде қандай да бір тараптар өздерімен татуласқан жағдайда сотқа келісімдерін бекіту жөнінде өтініш білдіріледі. Сол өтініш арқылы тараптарды сот келісімдерін тексере отырып, заң талаптарына сай келеді ма, үшінші бір тұлғаның қандай да бір құқықтары бұзылмайды ма, соның негізінде